Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңалық бар, студияда Жүккалан Руслан. Озған күлледе болған эммағаналы жаңалық манусынын қысқа айтып білдірілге іздейміз. Коронавирустан ауырып сау болғалыға реабилитацион аралық ашылғанды. Қарачай шахарда эмулы құрылыш объектілені бірі поликлиникады, ол ішле қызуда барадыла. Қарачай Черкесияда жаңғы рекорд әтілгенді, ол миллет хантлаба байламлыды. Коронавирустан ауырған адамлаға жораланып, бағу реабилитацион центрні базасында аралық ашылғанды. Сынамлы врачлы коронавирусны сынаған адамлаға не жанабылада тыншылы болушылуға тәділі. Былайда кестілерін бақтырғалда күйіч қару алып, саулықларын орылларына сарылдырырға мадар табарықтыла. Бу аралықта реабилитация бағуыны емалға медицина құлықчылаға таптырғандыла. Белгілі сича COVID госпитальда қиын ауырғалланы бағып кестілеріні саулықларына заран жеттіргенділі. Аланы бір қауымына ауырғалладан вирус жұққанды. Бу аралықта алакестілерін бақтырып, сүйген ішлеріне қайтырға мадар табарықтыла. Бұл жұмыш бағу реабилитацион аралықның баш врачы Темрезлені Солтаны Жашы Бариспейіні башламчылығы бұл әтілгенді. Қиын ауырып, мажалға айланғаланы бағуыны системасын баш врач кесі жараштырғанды. Соленой комнатада бардырылған процедура адамны өпкелеріне иди болшылға теді. 14-16 күні ішінде ауырғалла толы курсыны өтеріктілі. Әмді алаға медицина болшылық, хақсыз етілікті. Халкешлені Зумрат Джигутанов, Роберт Джанылықла. Қарашай шахарда эмулы құрылыш объектілені бірі бүгілдікті ішлені тұрған жаңы поликлиникады. Ол ішле қалай барғанын үсінен Халкешланы Зумрат қапар айтады. Қарашай шахарны жамағаты жаңы ішлене тұрған поликлиниканы ашығып сақылайды. Ол заманны іздеміне көре толы жуап еткен медицина учреждения болықты. Бұ поликлиникада шахарны әмді районны жамағаты кесіне қарарға мадар табарықты. Атлаған сүрткен, су тартқан, атаплениені тартқан жұл болып кәйшінде ол үшінде бар аңлай. Қысында істен ол әлемі бұл соған, Ақсатта батыстаным әлі, үлке батысты етіп алын олайда. Алла істен бұл бар әді. Ауру кезек тегі, ауру тиған жол, пандемия кезек тиған десімізді. Сағатта жарасқанбыз, ішлейміз. Тегішіміз жоқты, ажырам сұраттар, дейді пандемия жаңыз алғалы, дейді пандемия жаңызды егер оғамыз. Бүгін оғына мекемні айбат болуғы көрініп тұрады. Бұлайда құрылыш ішле қызудадылы. Поликлиниканы 4 этажы болуқты, анда ұлуға асабилеге әмдат шырулаға талған бөлімле ішлеріктілі. Этажылаға адамлар лифтлевлі чығарықтылы. Бір күнге бұ поликлиникада 350 адам кесіні саулығын тінтірге мадар табарықты. Жаңы мекем әскі больницаны қатында орналғанды. Ол саулық сақылау деген проектіне тамалында ішлені тұрады. Бұ поликлиникада ішлеген врачыланы әнші кабинетлері болғаны бұла бірге, аланы жаңы медицина оборудованияларда болыпты. Ала не жаңы бұлада ауырғалланы саулықларын тыйыншылы бағарға мадар табарықтылы. Қарачай Черкес Республикан медресе интернат соқталаны алу башланғанын білдіреді. Истан дин байламлы терен білім алырғыз легелдеге 14 жылдан башлап бері келерге болдықтылам. Ән үсінен толыра Халкештан Зумрат қапар айтады. Бұ медреседе қуалла керті білімлі болғаларына шағатлығы еткен үлгілі көптілі. Бұлайда дин байламлы көп түрлі мероприятиялы боладылы. Мұнда оқуғадыла, әрішулеге қошылып, өчілі орылланы алғалай тұрадыла. Ичлерінен Құранны аз бар білген хафизле чығадыла. Бұлайны тамадасы Эркеллені Мухаммад Хаджи медреседе хар ішта тыйыншылы тамам демеңлі болурча көп қиынын салады. Аны себепле аны башламчылығы бұла бардырылған затла мейік дәрежада өтеділі. Медресе біз ашылғалы 9 жыл, 10-шы жылы барады. Медресе бізде ұстазларымыз барды кесіміздің жашыладыла, тұшындан кіші де жоқты бізде. Ала барып тұшында оқып келген діле түркті алай боғалыққа, тұшынданы башқа алай адам біз жоқты, бары да кес бізін жашылы оқытадыла. Анымла қалмайын, бүгінге дер ол 19-10 жылын ішінде мен біле 300 сабиге абдез алырға өретіп, намаз қылырға өретіп,
Құран оқырға үретіп жібергенбіз. Ән мап сағатта 60-70 соқтаны оқтұрчақ исабыз бар. Медресеге омақ, керті омақ ремонт еткенбіз. Ата-ана қуанырча, көлі егіп олырча деп, сабиле көлілері оқырча. Бұлайда ішілеген ұстазла ұсталықларына толу берілген адамладылы. Ислам дініне терең сіңдіре білу бірге Алла халқымызды аш-ғадеттерін үйретуге ұлы іс бөледілі. Адеп намыс тұтарға үйретеділі. Аманлыққа қатышмасша дәрістені бергенлей тұрадылы. Жас төлбілі ішілегеніне ответственность бардан қиын түлді. Бұлай қуанып, бұланы милетке жарағанымызға, жас адамның түз жолда тұруына себеп болғанымызға қуанып ұстазла бұлай ішілейміз. Аллай ұлы қиылығы жоқты, жаңыз ответственности ұлыды. Ойныңа борчылықты сәбеге Аллах бермесін. Не болады, не қалады деп қорқабыз да. Аннан қалған затта сәбелені түс халіге де үйретебіз. Аңа адабият деп айырып дерсіміз де барды. Қайдам ұлыны сыйын көрген, бұрынша ата-ананы бетіне қарап жуап етмесіше, дині бізіне, тілі бізіне сақларча, тұрған жері бізіне, туған жері бізіне бағасын көріп сүйерча деп, біз мабуз атлабыла күрешебіз. Аллаху Тааланы кесіні болушылығы бұла. Аллаха шүкір, енді ма жаңы сәбиле аларға іздейбіз. Аллах айтса, бұл иығны ішінде 14 жылдан өрге сәбилені барысында сақлайбыз, келтірсілді. Күніне үш кере азыға шай, кече күн далайда тұрып, оқуған дедіп, шүколыны оқырға көзі қарағалыла, күн ортаға дер шүколды оқуыла, аннан қалған заманда медреседе тұралла, бізді ұстаз тұтып, ол да үйде ішлерін, дамашты задание дейміз, дұрыс жаны еттірелі репетитарла, анымла қалмайтынды оқытабыз. Бізде үш түрлі бөлім барды. Бірі дінні ал бөлім жаны, основы ислама дейміз башланғаны, намаз дерге, Құран оқыруға башқа үйретебіз. Екіншісі хафизлік, Құранны азбары дерге үйретебіз. Үшіншісі да имам хатип, араб тіл, аны грамматикасы, дағыдан кебек сатлары барысында келілген келсілі. Мабу экранда телефонбла звонит етерлі 8-928-817-40-20. Бағалы жамағат, Қарачай-Черкес республиканы милеті, 14 жылдан ұлы сәбиі болған адам, келігіз барығызында сақлайбыз. Қош келігіз! Медресе интернатта тынчылық, рахатлық сақланады. Аны себепле аналабла атала сәбилеріне тынчылықлыдыла. Халкешлені Зумрат Джигутанов Роберт жаңылықлы. Бағалы қараушылар, енді өзіне хава болымның үстінен беруге қарарға шақырабыз. Тамбыл августының 13-сінде Қарачай-Черкесияда қысқа жаңбыр жауарыпты. 23-24 градус ісілік болыпты. Иңірде ол 16-14 кедері түшерікті. Таурай олада 19-21 градус болуқты. Суық аяз орылуқты. Черкесск шахарда күндіз 26-27 градус ісілік болса да, кече суа салқынды 15-17 градус қадері түшерікті. МЧС-ні құлықчылары таулаға солырға барғаланы сақлыққа чақырадылы. Қар жыл сайында болучу Машук атлы форум бұл бір түрлі форматта болуқты. Ана қалай қалда барлығының үсінден Халкешлан Зумрат репортажында хабар айтады. 10 жылны Машук атлы форум Пятигорск шахарда бардырылып тұрғанды. Ары жиылған жаш адамла қар жыл сайында кестерінің проект ішлеріне ататағандылы. Анда түрлі-түрлі проектле бардылы. Сөз үшін туризм бұла байламлы, маммадлық ішле, чығармачылық, әмді аны кебек баш қазатлы. Зураб, мабу форум Саулай Шымал Кавказда жаш төлбіле бірге болады. Сен аңлағанша маму не зат керек, неге керекті жаш төлуге? Қалай форумды? Форумның мағанасы жаш төлі адамлаға етілгенде 18 жылдан 30 жылға дәрі болса жылары.
форумда участвовать этерчадуа. Эмбринчисы маганасыны бу форумну жаштөлү жаш адамашы Малкавказдан бары бири-бириба танышып бири-бириба проектлерин хабарларын бири-бирине айтып хар бири кесини республикасында метеди проектин осы тавай республикага распространяться эткен проектлер да болууда. Аван бирге-бирге этип милletне Кавказ милletлерине бириктирирге де маанасы эң биринчиси. Андан сура о проектлерин сүбөдө грантовый конкурста болууда. Жыл сайын форумда быйыл грантовый конкурста хар сменада 3 смена бар да, хар сменада 300 миң сомга дери поддержка алурга мадарлары болот. Проект этеле проектлерин хапарын айтады ва форумда экспертлер тыңбайбы проектлерин жаратсаба ол бальный системаба болот да, ол балларын сабабы, баллары проходной болса экспертлер проектлерин жаратсаба ол грантовый ачканы счетварына сабадыбы и бир жылдын ичине проектлерин реализовать этерге мадарлары болот. Быйыл кадери жаш төлү бир жерге жыйылып, жаңы проектлерин көргүзүп турган эселе да, быйыл коронавирус ауруу амалтын Машугатлы форум онлайн халда бардырылыпты. Быйыл 11-чи кере болады Машук 2020-чы бир түрлү халда өтөрүктү. Бир түрлү халда дегени биз онлайн. Ол калай болукту? Хо, быйыл онлайн форматта болукту форум. Некте сегиз бу коронавирус деген ауруну суба абай бир адамны бир жерге жыйырга мадар болмайды. Форумда жыл сайын 3000 адамдан артык жыйылат. Ол хар сменада 1000 адамдан артык болады. Сонра ол аурудан коркканнан быйыл булай форматта этейик деген деле форумдун тамадабары. Бизге да ол бизден сыйынырга керекпиз биздин регионда. Биз да онлайн форматка көчүп, сагатта үйрөнөбүз. Бул жаңы затты, бул онлайн деген зат. Үйрөнүп барабыз, кесибизди үйрөнөбүз, жаш өлү да үйрөнөт. Анда мага айтса, харнеде арюхауда өтөрүктү менен оңой көрө. Бу халлы мероприятие Шымал Кавказны жаш төлөсүн бириктиреди. Алан ичинде фахмулу, болумлу, акыллы жаш лабла кызла ачыкланадылы. Милletлени культураларын, адетлерин, адебин тутарга себеплик береди. Халкечлени Зумрат Харченко, Руслан Босталлан Али, жаңылыкла. Милletibizde фахмулу сабиле көп түлөм. Жырга уста сабилен арю макамлары болгонланы ачыклар иннетте республикада конкурсла баргаллай турадылады. Алай конкурсланы бирин жырчы падакланы Фазиля өттүргенде, ол керти фахмулу сабилеге аланы учундуру иннетте саугала да бергенди. Бу конкурс инстаграмда бардырылган доо себептен жырчыланы сайлауда электрон халда өткенди. Бу конкурс 2 бөлүмнөн куралганды, биринчи фахмулу сабилеге, экинчисинде арюу сабилеге чөп аткандыла. Экинчи бөлүмдө жыл да толмаган кызчы Хапаланы Малика биринчи орунну алып, ачка саугага ие болганды. Караучулар андан сонра да Талай сабини фахмулуга сейерге санап чөп аттыла. Ала да кубаклаба саугалага ие болдула. Бұл лайзатла көп болсала халқыбызда фахмулу сабилені алчықларға мадар болуқты. Карачай Черкесия биринчи кере миңнен артык хычынны этип жаңы рекорд салдыла. Белгилисиче ол Карачайны эм татлы белгили миллет хантыды. Аны себепли бу ишни кураган дунья рекордланы иесе өздөн Лана Марат халкыбызны сыйлы ханты мийикке чыгарууну улум маганасы болганга санайды. Анда халкеч Лана Зумрат Карачайны халк сүйгөн хантын этерге кесиде катышканды. Рекорд, ну, тишлигету, эмулу, саутта, айранны, уюту, биздин милletibizde аллай затла адет болгандыла. Ма бүгүн өздөрлөрүнүн Мараттын башчылыгы була, эм көп кычын этүү бара турады. Ма бүгүн азамат жашыбызга болушурга изилеп, мен да милletibizde эм ашкы хантларынын бирин этерге этип көгүзүргө изилейин.
Bu kışın sana kurduğunda... Ne? Kesi boluşluksuz etere gerek de. O sebepten bu kışını kesin aşarıza. Бағалы қараушылар рекордла қалай барғанын үсінен толыра халқыбызны ашқы әдетлері деген рубрикабызда қарарға чақырабыз. Ол бүгін 9 сағатла 20 минутта башланлықты. Мұны бажаңылық қаны бошайбыз. Сау қалығыз. Әсен көрішейік.